Сухули, жұлдыздар сыры. Әзімхан мен Халкен аунап шалқасынан жатты. Жап-жасыл торғындай, аспандағы жеп-жиі жұлдыздар бірдай болып, шашылған саралтындай жылтылдайды. Екеуі көкке көз жіберіп, құлпырған жұлдыздарды түгендей болып жатысты. Түнгі жасыл аспан бейне бір қиырсыз жасыл теңіздей. Сол теңізден сайран қылып, неше түрлі гауһар нұрларын, алтын ұшқындарын шашыратып, атқылап ойнаған ұшы-қиыры жоқ. Сансыз миллион жылтылдаған жұлдыздар екінші бір дүниенің әлемі тәрізді болды. Қол жетпейтін, көз жетпейтін, ақыл жетпейтін биіктегі аспандағы сиқырлы әлем тәрізді көрінді. Ақшам жоқ, жеміс-жидектен әлде ақтаңдақ. Тыныс алып маужыраған, жер жүзін қаптаған, қара-қозғыл тартқан қалың көк балды шөпке бүріккендей болып, жалтарып түске шық, манағыдан да қою жылтырайды. Жұмсақ шөптерді басқан мөп-мөлдір шықтар, жібекке өткізген меруеттердей гауһардай құлпырады. Аспандағы құлпырып ойнаған алтын жұлдыздардың шашқылаған қызылды жасылды гауһар нұрларымен шағылысқан жер мен көк құлпырған нұрға толғандай. Жер жүзі тыныс рахатынан маужырап, ақырын ұзап қалғыған тәрізді. Шалқасынан түсіп жатқан Халкен жұлдыздарды санай түсіп, бала күніндегі үлкендердің жұлдызды санаған жаман болады деген сөзін есіне түсіріп, санауын қоя қойды. Әйткенімен өзі танитын жұлдыздарын көзімен шалып өтті. Бала күнгі қиялдарына шомды. Ішінен, анау жеті қарақшы деді. Жеті таған болған жеті жұлдызды. Анау жеті қарақшының дүние болғалы бір-бірін аңдып ала алмаған ақ бозат, көк бозат деді. Ақшыл, көкшіл от шашқан қатар екі жұлдызды. Анау олардың арқаны деді. Ақ боз, көк бозаттың желе тартып кеткен 3-4 кішкене жұлдызды. Анау ақ бозат, көк бозаттың темір қазығы деді. Желарқанның ұшындағы бір жеке жұлдызды. Анау жеті қарақшының ортасындағы бір кішкене жұлдыз, жеті қарақшының үркерден ұлап әкелген сұлу ұялшақ қызы деді. Біресе көрініп, біресе жоғалып тұрған. Сонда Халкен ішінен өз-өзінен күліп, сонда осыған шынымен нанушы едік-ау, шынымен осы не екен? Керемет-ау деді.